Сәлем, достар! Бүгінгі біздің видео сабағымызда Visual Studio Code-ты ұнататын боламыз. Visual Studio Code. Мұны Windows-ға арналған версиясын көшіріп алайық. Windows операциял жүйесіне Visual Studio Code-ты орнаттық. Енді біз Visual Studio Code-та Python программау тілінде қалай жұмыс жасаймыз. Соны көрсетеміз. Және бізге қосымша extensions, яғни қосымша инструменттерді орнату керек болады. Так, алдымен бізге бір папка ашып алайық. Жаңа біздің папкамыз осы жерде болсын. Мысалы, Python folder. Немесе my Python folder. Көп жағдайда мен файлдың немесе папканың атын берген кезде пробел қоймаймын. Әрине пробел қойуға болады, бірақ жалпы менде сондай әдет бар. Тағы да бір папка шайық. Бірінші папкамыз тест 1 болсын. Так, осы папканың ішіне файл құрамыз. Мысалы, бірінші allow.py. Бізде бірден мына жерде extension-ды орнатуды ұсынып тұр. Оны мына жақтан іздеуге де болады. Мына Python-ды іздеп көрсек, Python. Бізге бірнеше инструменттерді, пакеттерді орнатуға мүмкіндік бар. Соның үшін сіздердің Microsoft-тық деген таңдаңыздар. Python-ды орнатамыз. Яғни Python инструмент бізде орнатылды. Сонымен қайтадан біз hello.py-ға барайық. Мысалы, print hello world. Так, енді бұл қалай жұмыс жасаймыз. Давайте Ctrl плюс плюсті басып, үлкейтіп алайық өзімізге. Ашет деңгейде. Extension жаба тұрамыз. Ctrl-ды басып тұрып, tilde белгісін бассаңыздар. Еп, бізде мысалы, мына жерде терминал ашылады. Мына Python файлымыз тұр. Әрине программаны былай қосуға болады. Hello. P. Программа орындалып тұр. Так, келесі инструмент бізде Jupyter деген бар. Давайте Jupyter орнатып көрейік. Jupyter extension. Так, Microsoft каналымыз. А уже орнатылған дейді. И уже Jupyter бар екен. Давайте онда Jupyter-ді тексеріп көрейік. Егер бар болса. Егер жоқ болса, сіздер не істейсіздер? Тоже не істейсіздер? Jupyter-ді орнатасыздар. Install. Давайте hello IPNB дейсіздер. Давайте былай істеп көрейік. A10 print A10 12. Yep.
мынаны бассаңыздар болады, немесе Ctrl Enter. Так, kernel деп тұр. Давайте 3:10:64 бит. Біз әрине Python-ды орнатқан жоқпыз. Қараңыздар, Jupyter-ді орнатамыз дейді. Окей, install дейік. Бізге қажет инструментті өздер орнатып шығады. Так, сонымен бізде орнатылды, және программа орындалды. Яқ, қараңыздар, Alt-Enter, давайте. Мысал бір цикл жіберейік, for i in range, бірден 10-ға шейін, print i. Потом print деген сапшене шығарайық. Ctrl-Enter басамыз. Де Jupyter істеп тұр. Яғни бұл да бізде осылай жұмыс істеуге де болады. C және C++ тілдерінде Visual Studio Code-пен қалай жұмыс жасау керекін көрсетеміз. Давайте ол үшін пакет құрып алайық. Ctrl-K, Ctrl-10 басаңыздар, жаңа пакет ашуға болады. Давайте мен Lenovo деген жерге. Lenovo деген бізде юзердің аты. Давайте пластик. Яғни мені қолданушылар бар. Қолданушының аты мені Lenovo. Осы жерге My C Folder Resign. Жаңа папка құрайын. My C Folder. Та осы папкын ішінен бірнеше папка құратын болам. Соның бірінші папка тест 1. Yes, бірінші файлымыз, давайте. Бірінші файлымыз бізде hello.spp болсын. C++ файлымыз. Сразу бізде не істеп тұр? Extension, яғни C++-тың инструментін орнату ұсынып тұр. Давайте C++ деп терек. Microsoft-тың орнатайық. Install. Сонымен C++ инструмент орнатылды. Давайте алғашқы программамызды құрып көрейік. Include IOStream. Көмектесіп тұр. Демек, біздің extension жұмыс істеп тұр деген сөз. Қанша басы сақталады. Так, using name space std. Ctrl плюс басса қазда үлкейтігі де болады. Ctrl минус кішірет. Int main. Yes, sealed. Allow. Handle. Және ең сонда return 0. Так, программамызды жұмыс істету үшін давайте бізде my c folder-ның ішіне тұрмыз. Dir көрейік. Міне, hello spp тұр. Біз енді оны істейміз, компиляторына өтеміз. Hello spp. Және біздің құрылған exe файлдың атын істейміз, өзгертеміз. Давайте hello дейік. Яғни мен hello exe құрылды бізде. Яғни hello exe файл бізде құрылды. Hello world жұмыс істеп тұр.